Баршаңызға сәлем достар. Бүгін сіздерге ерекше тамақтың рецептісін ұсынатын боламын. Бұл тамақтың дәмін айтып жеткізу мүмкін емес. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздерге, сіздің отбасы мүшелеріңіздің барлығына ұнайды деген ойдамын. Ол үшін ең алдымен біз осылай аскөгімізді турап аламыз. Укропты бір кесе су құямыз, тұз саламыз және укробымызды қосып араластырып аламыз. Одан кейін қажетті мөлшерде ұнымызды қосамыз. Жақсылап бірінші қасықтың көмегімен араластырамыз. Одан кейін қолымызбен жұмсақ мантының қамыры секілді қамыр илеп шығатын боламыз. Одан кейін қамырымызды қойып қоямыз. Енді талғамымызды дайындауға кірісеміз. Ол үшін жарты кесе сұйық май құямыз табамызға. Одан кейін ішіне тауық аяқтарын салатын боламыз. Мінекей тауық аяқтарын қызартып пісіріп аламыз. Қуырып аламыз. Мінекей қызартып қуырып жатырмын, екі бетін айналдырып. Астын қатты отта қыздырып қуырсаңыздар болады. Одан кейін тауығымызды бөлек ыдысқа салып аламыз. Және мен барлық көкөністерді алдын ала турап дайындап қойдым. Өздеріңіз көріп тұрғандай ішіне пиязды салдым. Яғни біздің пиязымыз қуырылып жатыр. Бір штук пиязымызды жіңішке бөліктерге кесіп, осылай қуырып майға қыздырып алатын боламыз. Одан кейін қырыққабатымызды саламыз. Яғни капустамызды салып қуырамыз. Бұл жерде мен жарты капуста қостым. Барлығын жақсылап араластырып, бірінші капустамызды қуырып аламыз. Құрметті достар, егер менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, міндетті түрде каналыма тіркеліп кетуіңізді сұраймын. Себебі менің каналымнан оңай салаттардың түрлерін таба аласыздар. Сонымен қатар түскі ас, кешкі ас рецептілерін көрсеңіздер болады. Одан кейін үстіне сәбізімізді қосамыз. Бір штук сәбіз қостым. Үлкен бір штук сәбізден, егер сіздерде кішкентай сәбізден болса, 2 штук қоссаңыздар болады. Барлығын жақсылап араластырамыз, астын қатты отқа қоямыз. Одан кейін 2 кішкентай қасықпен тұзымызды саламыз. Барлығын жақсылап араластырып, үстіне паприка қосамыз. Одан кейін қара бұрыш септім және 2 штук лавр жапырағын салдым. Және бір ас қасық, үлкен ас қасықпен томат пастасын қостым. Барлығын жақсылап араластырамыз. Бұл жерде барлығы қатты отта пісіп қуырылып жатыр. Сондықтан міндетті түрде араластырып тұрыңыздар. Одан кейін үстіне 2 ыстық, 2 кружка су құятын боламыз. Одан кейін барып астын баяу отқа қоямыз. Жаңағы біз алдын ала дайындап қуырып алған тауық аяқтарын саламыз. Өзіңіздің қажеттіңізге қарай ішіне қосатын тамақтардың барлығын көп қылып жасасаңыздар болады. Мінекей қамырымызды жайып шықтық. Енді осы қамырдың үстіне, егер сіздерде ұнын көп қылып жайған болсаңыздар, қамырдың үстіне май жағып шықсаңыздар болады. Өйткені сіздердің қамырларыңыз жабысып қалмау керек бір-біріне. Мантының қамыры сияқты жайып алдық. Енді осыны орап шығамыз. Мінекей 3 бұрышты қылып орадық, видеода көрсетілгендей. Одан кейін қайнап жатқан табамызға салып, барлығын жақсылап орналастырып шығамыз. Біздің қамырларымыз суға батып тұруы керек. Егер сіздерде суы аз болса, тағы да қайнаған ыстық су құйып жіберіңіздер. Одан кейін төменгі отта 15-20 минутқа пісіріп аламыз. Яғни сіздердің бұл жерде нандарыңыз пісуі керек. Қамырларыңыз. Мінекей осымен біз тағамымыз дайын болды. Өте қатты ұнады. Бізге, сіздерге де ұнайды деген ойдамын. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Отбасы мүшелерін жаңа тағаммен қуантыңыздар. Ас болсын.